Ақтөбеде радикалдардың қолынан қаза тапқан полицейдің отбасы шенеуніктердің уәдесін орындата алмай жүр. Темірбек Жақсылықбаевты экстремистер 8 жыл бұрын қала сыртында атып өлтірген еді. Сол кезде аймақ басшысынан бастап генералдарға дейін қаралы отбасыға тәртіп сақшысының ерлігін ескеріп, көшеге атын береміз деп уәде берген. Көше тұрмақ сол уақыттан бері ұяда үйде бермеген. Содырлар қолынан қаза тапқан Темірбектің жесірмен жетім қалған ұлы содан бері қызметтік пәтерде тұрып жатыр. Темірбек Жақсылықбаевтың отбасы қазаға көндіккенімен құру әдемен әділетсіздік тұйықтатып жіберген. Тәртіп сақшысының экстремистер қолынан қаза тапқаны толық дәлелденгенімен 8 жыл бұрынғы оқиға ланкестік шабуыл деп танылмапты. Сол кезде түнгі кезекшілік кезінде қылмыстық топты ұстау үшін қала сыртына дейін қуып барған Темірбекті экстремистер атып өлтірген болатын. Сол уақытта именно сол бір сотрудниктің қанын шығару керек болған ғой. Оларға без разницы болды, менің үйім ба, басқа біреу болады ма. Просто жаңа именно полицейский на день полиции же. Қайғылы оқиғадан соң көңіл айта келген облыс әкімінен бастап генералдар мен депутаттар марқұмның атына көше беріп ерлігі елеусіз қалмайды деп уәде беріпті. Жесірі мен жетім қалған 4 жасар ұлын үймен жарылқайтындарын айтады. Бірақ 8 жылдан бері көше тұрмақ қуықтай баспанада бұйырмады. Тек 3-ші дәрежелі айбын орденін табыстаған. Әлі күнге дейін олар полицейлердің қызметтік пәтерінде тұрып жатыр. Мына келін балама үй береміз деді. Сосын 5 жылдан кейін көше береміз деді. Өзі генералдың өзі Америк па соғысы болды, сол өзі аузынан шықты. Немере мен де сол кезде 4,5 жаста. 4,5 жаста ана суретін 1 жылға дейін құшақтап жүр, папа деп жылап. Енді қазір міне өсті, амандық болса міне 10-ші кет олады, ал әлі үйі жоқ. Е, атағына берген көшесі жоқ. Ерлікпен қаза тапқан марқұмның отбасына сол кездегі әкім Архимед Мұхамбетов уәдеткен үйді облыстың ендігі басшылары бергілері жоқ. Уәдені берген адамнан сұрау керек дегенге саяды жауаптары. Қазақстан Республикасының заңнамасына сәйкес кезектен тыс және де отбасы жағдайы ескеріліп, кезектен тыс тұрғын үй беру қарастырылмаған. При исполнении барлығын айтып тұр. Ол кездегі при исполнении атқарған жұмыстары барлығы бойынша кезегімен тұр, кезек ретімен. Бұл жерде бұл кісілерден де бөлек, енді бұл кісілердің жағдайы әрине түсінеміз. Бұлмен қатарда басқа да азаматтар мен азаматшалар бар, осындай жағдайға тап болған. Соның барлығы кезекке тіркелетін болады. Қысқасы, бұрынғы әкімдер мен полиция департаменті басшыларының берген уәдесін қазір ешкім мойнына алғысы келмейді. Ал содырлар қолынан қаза тапқан Темірбек Жақсылықбаевтың ерлігі осылай ұмытылғанына туғандары наразы. Енді тек ата артып, ақордаға барудан басқа шара қалмады деп отыр. Жаңалық Ақаш, Мейрамбек Симанов, КТК, Ақтөбеден.